Эссе жазу, қазақты мақал мәтелдерін орысшаға және ағылшын тіліне аудару. Петропавлда облыстық тіл шебері байқауы өтті. Білім бәйгесінде Кавашилик және ауданаралық кезеңнен сүрінбей өткен 9 қатысушы бақсынады. 3 тілді сайыс шейлі келесі бейнематериалда. Облыстық тіл шебер байқауы үш кезеңнен тұрады. Біріншісі ел таным деп аталады. Мұнда қатысушылар ортаға шығып экранда көрсетілген сурет бойынша қазақ елінің тарихын немесе ұлы тұлғалардың өмірбаяндарын үш тілде баяндаулары тиіс. Ереже бойынша бір тілде айтылған ой екінші тілде қайталанбауы қажет. Жамбыл ауданындағы Жаңажол ауылында дүниеге келді. В 1923 году он поступил в рабфак. Ғабит Мүсрепов ауданынан келген Махабат Алхатоваға «Қазақ хандығы» тақырыбы бұйырды. Білімді де білікті ұстаз тапсырманы үш тілде де оңай орындап шықты. Шалпын нәзік жанды өмірінің 15 жыл ұстаздыққа арнаған. Ол аудан орталығындағы мектептердің бірінде ағылшын тілі пәнінен сабақ береді. Оған қоса мемлекеттік қызметшілерге де шет тілін үйретеді. Тіл және мәдениет бөлімінде мемлекеттік қызметкерлерге ағылшын тілінен сабақ беремін. Бір топта 15 адам қатысады. Ағылшын тілін үйренуге өте ынталы қазіргі жастар әсіресе. Осындай тіл конкурстарын жылда өткізіп, тілді, мемлекеттік тілді қолдау аясында, яғни және де жастарды осындай тіл үйренуге баулитын осындай конкурстардың болғаны өте жақсы деп ойлаймын. Екінші кезең сөз таным. Мұнда қатысушылар қазақтың мақал мәтелдерін орысшаға және ағылшын тіліне аударулары қажет. Міндетті түрде мақал мәтелдің мағынасын қазақ тілінде жеткізу қажет. Тапсырманы орындауға берілген уақыт 2 минут. Үшінші кезең ой таным. Берілген орта тақырып бойынша мемлекеттік тілде эссе жазу, оның басқа тілде баламасын немесе аудармасын айту. Жалпы облыстық тіл шебері байқауында 9 қатысушы бақ сынады. Олардың біреуі петропавлдық болса, қалғаны аудан өкілдері. Сайысқа қатысқандардың барлығына дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталды.